Енді біздің салып жаңа домның паркингі, бұл жерде астында 10, 15, 20 машина көлікті қоюға болады. Мынандай аула беретін мынандай заттардың бәрін қойып отырмыз. Міне, өздеріңіз көргендей, осы жаңа домның, үйдің, тұрғын үйдің салынып жатқаны осы қазіргі заманға заманауи болып салынып жатыр. Енді тағы да паркингтің ұзындығын көрсетейін. Ал, қадірлі қонақтар, бүгін тойға қош келдіңіздер. Бүгін мынау екі жас бақытты болсын. Енді паркингтегі тойды ешкім көрмеген шығарсыздар. Біз мінекей бастап жатырмыз. Сондықтан мына жағында көлік тұрса, мына жағында той. Қош келдіңіздер. Беташарға дайын болыңдар. Енді мен талай той басқардым, мен 25 жыл той басқардым. Мектеп, СПТУ, ресторан, палатка, бәрін бір мейрамхана, бер жағын бөлдік да. Бірақ паркингтегі тойды алғаш көріп тұрмын. 25 жылдың ішінде. Пожалуйста. Строй қосайлар ойнай ма любой жерде? Міне, міне, міне. Бірақ паркингтегі той каждый адамға бұйырады. Ал, Сауқа, айтшы ана. Біреуін түсірмей қояйық. Той ма? Неге? Той ертең ана. Просто өзіміз ойымызды қалдырайық той туралы. Тойдың да түрін көрдік ау. Бая мектептен де өтіп кетті ғой, мектептің кезіндегі тойлардан да, да. Паркингтің, парковканың асты дейсің. Есет, неғып жүрсің мына жақта? Отыратын адамдарға лайфхак: мына асты парковка, ресторан кете алмаймыз. Ресторан таба алмай жүрсең, мынау. Хит той. Хит той ма? Кезінде мектеп